Солтүстік Кореялық хакерлер 5 жылда 3 миллиард қаражат ұрлады. Олар негізінен криптосаладағы онлайн инфрақұрылымдарға шабуыл жасайтын көрінеді. Wall Street Journal хабарлауынша, осы жолмен ұрланған қаражат Пхеньянның баллистикалық ракеталарын қаржыландыруға жұмсалған көрінеді. Толығырақ кибер әріптесім Айсана айтып беруге дайын. Қайырлы күн, Айсана, сөз кезегі өзіңізде. Айсана. Рахмет, әріптес. Солтүстік Кореялық хакерлер крипто шабуылдар жасап, 3 миллиард долларға жуық ақша ұрлаған. Америкалық Chainalysis блокчейн аналитиктерінің мәліметінше, ол қаражаттың тең жартысы Солтүстік Кореяның баллистикалық ракеталарын қаржыландыруға жұмсалды. Хакерлердің құрбандарының бірі блокчейн қойындар құрастыратын Skymaris студиясы. Оның қызметкерлерінің бірі жаңа жұмыс іздеген кезде LinkedIn арқылы беймәлім жұмыс берушімен байланысады. Телефон арқылы сөйлескен соң, жұмыс ұсынған адам оған бір құжат жіберген. Сол құжат Таян вирусы болып шығып, Skymaris студиясынан 600 миллион доллар қаражат ұрланған. Ол негізінен онлайн ойыншылардың қаражаты болғандықтан, студия тоналған клиенттеріне шығынды қайтарып берген екен. Өткен жылы күллі әлемдегі крипто инфрақұрылым хакерлердің шабуылына тап болыпты. Себебі ол сектор қаражатта бай саналады. Бұл туралы АКШ ұлттық қауіпсіздігінің кибер қауіпсіздік және жаңа технологиялар жөніндегі кеңесшісі Ин Нойберге мәлімдеген. Ал солтүстік кореялық хакерлер шабуылдар жасауға 2018 жылы кірісті. Американың Джеймс Мартин атындағы зерттеулер орталығының мәліметінше, былтыр олар жасаған 42 кибер шабуыл сәтті өткен. Ұрланған қаражат солтүстік Кореяның ракеталық программасы үшін қосымша құралдар сатып алуға жұмсалған көрінеді. Найбергердің айтуынша, осылайша Пхеньян өз IT мамандарын көлеңкелі жұмыс күшіне айналдырып отыр. Студия, бүгінде осындай қызықты ақпаратпен бөлісуді жөн көрдім. Рахмет, Айсана.